Сәлем, осы аптада кең талқыланған жаңалықтарға шолу жасайық. Қазақстанда бәрі сатылады, шошқа фермаға қарсы наразылық және солтүстікке көшкендерге көрсетілген ерекше қонақжайлық. Қазақстанда бәрі сатылады. Волейболдан жарыс кезінде спортшы Олеся Сафронова тікелей эфирге дәл осылай лақ еткізе салды. Жұрт оны ештеңеден қорықпайтын бір батыр етті. Федерациядағыларға айтты, спортшыны жазалады, жарыстан шеттетті, оның бұл әрекетін эмоцияға берілді деп түсіндірді. Бірақ неге екенін қайдам, біз көп талқылаған тақырыптардың біріне айнала кетті. Жасыратын түгі жоқ, спортшының бұл сөзі көптің айта алмай жүрген ащы шындығындай көрінгені рас. Дәл осында маған бір Вайнер Мәке Сәкевичтің қолдап түсірген видеосын ап қалды. Я бы хотел заступиться за нее, ведь она сказала правду, когда стане все продается, и рис, и мясо, лук, хлеб, все продается, все можно покупать. А кто как понял, это, наверное, по мере своей испорченности, наверное. Спортта әділетсіздік болатыны ешкінге жасырын емес шығар. Бұл тіпті бізде ғана емес, бүкіл әлемде бар шығар. Олимпиаданың алтын медальдары бір сәтте көкке шыққаны бәріміздің де есімізде шығар. Енді мына видеоға назар аударыңыздар. Мынау міне біздің жақтың жігіттері. Шошқа базда жүрміз. Осыншама кешке біздің жерімізде әріп шіріп жатыр осылай. Біздер қалай? Осылай елікке кетеді. Біздер жазда осы суға түсіватық мынау. Канализацияның суы. Жүріп кетті ме? Бір қарағанда мұсылман жұрты шошқа фермасының өндірісіне қарсы сияқты әсер туады. Алайда Ақтөбе облысының Бестамақ ауылының тұрғындары өңірдегі шошқа фермасының экологиялық ахуалына зиян келтіріп жатқанына наразы болған. Тұрғындар ферманы шошқа қалдығын өзен суына ағызып жатыр деп айыптады. Тағы бір видеодан жол талғамайтын көлік наразы топтан қашып қақпаны қиратып өткенін көруге болады. Мәселенің мән-жайын облыс әкімінің орынбасары түсіндіріп берді. Яғни тұрғындардың шағымы ескеріледі екенде арнайы комиссия құрылып, шошқа қалдығы шынымен суға ағып жатыр ма, жоқ па, сол анықталады екен. Біз зайырлы мемлекетте өмір сүріп жатырмыз деп, сондықтан мәселені заң аясында шешу керегін айтқан шенеунік, заң бұзушылықтар анықталса, кінәлілерді сотқа тартамыз дейді. Тек айтқым келетіні, неге әркім өзі жұмысын осындай бір наразылықтардан кейін ғана істей бастайды? Ауыл тұрғындары бұл мәселені көтеріп шықпаса, сонда экологияға жауап беретін мамандар дейміз, тәртіп сақшылары дейміз, жалпы әкімдік қайда қарап отыр? Тағы мынадай жайт бар, елбасымыз оңтүстіктегілерді солтүстікке көшіру жайлы тамаша стратегиялық бағдарлама ашқаны көбіңізге мәлім шығар. Солтүстікке қазақи реңк береміз деп барғандар жаңа өмір бастауға ниеттеді, бірақ мұндай тосын сыйға дайын болмағансың әлі. Жүрегіңіз шешпей ақ қойыңызшы, аяқ киіміңіз кие салыңызшы, мынау қолымыз суық біздің. Дәретханада жаттыңыздар ма? Иә, мына санузел бөлмесі, анау не тастап кеткен ғой, құрмаған еш нәрсе. Бұл санузел бөлмесі, міне мынандай канализацияның трубасы тұр, міне қатты суықта үй жуынбады, төбеміз жұқа өте, астымыз бетон міне. Бәрін басынан бастайық, оңтүстік өңірде тұратындар солтүстік Қазақстан облысындағы Астраханка ауылына көшіп барған. Оларға үй береміз, жағдайларыңа қарасамыз деп уәде етілген алғашқыда. Алайда салып берген үйінің қабырғасы сөгіліп, мынадай қысты күні оның үстіне солтүстікте жаңа үй жылымай қойған. Осыдан кейін Уран деп аталатын бірлестік белсенділері сол ауылға шыққан. Бастапқыда алыстан қарағанда жаңадан салынған үйлер зәулім керемет көрінгенмен, нағыз сырты бүтін, іші түтін болып шыққан. Ең басты проблемамыз деп тұрғындар сапасыз салынған еденді көрсетеді. Суық болса ғана бір сәрі, дымқыл ауадан тұрғындар ауыра бастаған екен. Бағдарлама бастауы ниеті ойы түзу болғанымен орындалуы ақсап тұр дейді белсенділер. Айтпақшы, бұл үйлерді көшіп барғандар тегін алған жоқ, ай сайын төлеп отыратын кәдімгі ипотекасы да бар. Енді деректерге көшейік. Жалпы қоныс аударушыларға 32 үй салып беру үшін облыс бюджетінен 224 миллион теңге жұмсалған. Осы бір даулы оқиғадан кейін облыс әкімі әлгі аудан әкіміне қатаң сөгіс жариялапты. Ал ол болса жөндеу жұмыстарын тез арада қолға алып, тұрғындардың жағдайымен айналысамын деп уәде берген екен. Міне тағы бір кезекті даулы оқиға осылай аяқтала салды. Таңғалатыным сол жарамайтын үйлерді салғандар да, оны қабылдап алғандар да, қаражатын есепсіз жаратқандар да кезекті бір сынақтан осылай оңай құтыла салды. Бұл не өзі? Бұл жауапсыздық, біліксіздік, профессионализм жоқ.
Өкініштісі жаңа өмірге қадам басқандарға обал. Енді тақырымызды айғайлатып тұрып қойған оқиғаға келейік. Басты кейіпкеріміз Илон Маск. Space аэроғарыш компаниясы әрі Tesla басшысы өткен аптада Twitter-де жазба жариялады. Ол онда бойында тұмауға ұқсайтын белгілері болғанын, сондықтан бірнеше рет экспресс-тест жасағанын жазған. Бірақ қызық болғанда, нәтижесі бір тестінде оң болса, бір тестінде теріс болып шыққан. Өзі мұнда бір гәп барын айтқан, ал сол бетте оқырмандары коронавирус деген ойлап табылған нәрсе екеніне дәлел таптық деп жар салады. Сөйтсек әлемді аузына қаратып отырған ғалымның қатесін Twitter желісінде екінші бір ғалым әшкерелеп беріпті. Бұл Эмма Белл. Биоақпараттағы кандидат дәрежесі бар, өзі онкологиялық аурулардың емін табам деп күресіп жүрген ғалым екен. Сонда Илон Масктың қателескен тұсы мынау екен. ПТР тестілері антиген анықтайтын тестілерге қарағанда әлдеқайда сенімді. Өйткені олар организмде вирустың болуын ұзақ уақыт көрсетеді. Ал антидеені анықтайтын тест аурудың басында вирус мөлшерін анықтауға мүмкіндік бермейді де, бірақ кейінірек адамның ауру екенін немесе ауырып шыққанын көрсете алады екен. Сонда Илон Масктай атақты ғалым экспресс-тесттің нұсқамасында оқымаған болып отыр ғой. Бірақ ғалымның ғылым тілінде әшкерелеген осы қатесі емес, Маскке берген лақапаты нағыз мем болды. Ғалым Маскты ғарыш Карені деп атаған екен. Бұл сөз себебі болсын болмасын шағымдана беретін сауатсыздау америкалық әйел образ арқылы, яғни Карен туралы мем арқылы мазақтауға жол ашқан екен. Артынша түрлі мем пайда болды, түрлі жазба қаптады дейсің, америкалықтарға қосылып біздің күлгенге күле бағатын жайымыз жоқ шығар, бірақ күлсең кәріге күлдеушет. Тіпті күлме досқа, келер басқа дейміз. Онда Илон Масктың жеткен жетістіктері біздің басымызға келсін деп тілейік. Аптаға жасаған шолуымыз осындай болды. Қызық жаңалықтар, шолуға қызықсаңыз, лайк басып, каналға жазылыңыз.